Армысыздар қадірменді көрермен, Жетісу арнасының эфирінде праймериз хабары. Бұл өздеріңіз білетіндей Нұр Отан партиясы ұйымдастырып жатқан жоба, яғни өз ішінде көш басшыларды іріктеп алғысы келеді екен. Енді ертеңнен бастап дауыс беру басталады. Сіз де партия мүшесі болсаңыздар, осы таңдау жасай аласыздар. Ал біз әдеттегідей студиямызға осы жобаға қатысатын үміткерлерді шақырып отырмыз. Блогер Дана Оспан ханым мен журналист Мәулен Әнербай. Студиямызға қош келдіңіздер. Рахмет, қош келдіңіз. Енді мәселе түсінікті. Сіздерді не үшін шақырғанымызды білесіздер. Ашық пікір сайыс жасағымыз келеді. Сіздердің сайлау алды бағдарламаларыңызды талдап, қандай жаңағы бағытта бағдарлама ұсынып отырғандарыңызды көрсек. Бірінші сұрақ. Не үшін праймеризге келіп отырсыздар? Қандай мақсат бар? Мәулен, өзіңіз бастайсыз ғой, не? Армысыздар. Бүгін енді үгіт насихаттың соңғы күні ғой. Мен осы сәтті пайдаланып барлық үміткерлерге сәттілік тілеймін. Жеңіске жетейік. Мен праймеризге қатысудағы басты мақсатым, осыған дейін де өзім сайлауалды бағдарламаны таныстырған кезде айтып жүрмін. Бір ауыз сөзден ғана таралады. Ол әлемді өзгерткің келсе, өзіңнен баста. Яғни, бір кемшілік көрдің ба, сен оны қазір істен сөз көбейіп кетті ғой. Сынап, былай болса қалай болады деп, сырттан тон пішіп, сынайтындар көп. Сондықтан сол нәрсені өз қолыңмен кеп өзгертіп, соған атсалысу үшін осы праймеризге қатысуды ұйғардым. Яғни бұғанға дейін енді журналист ретінде қоғамда түрлі мәселелерді газет бетіне, ғаламтор желісіне жариялап жүрдіңіз. Енді соны ары қарай жүзеге асыруға өзім араласам, іске көшсем дейсіз ғой. Бірақ енді сіздің негізгі мамандығыңыз журналист қой. Ертең сол билікке қызметке араласқаннан кейін селқос жазып, сенімсіз сөйлеп қаламын деп қорықпайсыз ба? Ол жағынан қорықпаймын, өйткені сенімді ақтауға барынша тырысу керек. Және мен журналист, өзіңіз білесіз мамандық, әр саланы, әр бағытты қамтиды. Кез келген саладан біз барынша хабардар болуға тырысамыз. Сондықтан осы уақытқа дейінгі жұмыс тәжірибем бойынша мен барлық саланы жазым десем де болады. Бұлайша айтқанда олардың ішкі кухнясын бір адымдай білем. Сондықтан енді кейін осы жолы өтіп кетіп жатсақ, осы журналистік халық пен биліктің арасындағы көпір бола біліп, мәселені шешуге атсалысу. Түсінікті. Дана ханым, сөз өзіңізде. Менің мақсатым. Армысыздар, құрметті көрермендер, менің аты жөнім Оспанова Дана Ерқызы. Алакөлдің қызы боламын, отбасылымын, үш балам бар. Осы праймеризге республикалық саяси додаға өз-өзімді ұсынудамын. Менің енді бұған қатысудағы мақсатым бұл саяси додаға. Мен Фейсбукты 2013 жылдан бері, яғни 8 жылдан бері өте белсенді қолданушымын. Маған осы Фейсбуктан ұсыныс түсті. Сіз қатысып көріңіз, осындай праймериз деген дода болайын деп жатыр, соның алдын ала таныстыру зум конференциясы болады, соған қатысып көріңіз деді. Жақсы деп мен қатысып көрдім, ол жерде сол мен секілді республиканың түкпір-түкпірінен осындай белсенділер екен. Ол жерде өте өзекті мәселелерді көтерілді, бірақ жағымпаздану жоқ, не жоқ, осы Нұр Отан партиясының басшылары қатысты, Ерлан Саиров деген мырза жүргізді. Ментор болып, яғни маған сол зум конференциясы өте ұнады. Яғни кәдімгі қоғамда қандай проблема бар, соның бәрі айтылды. Неге кешке шейін жол жасала береді, неге бордюрлер ауыстырыла береді. Мына карантин кезінде бюджеттен қаншама қаржы бөлінді, ол ақшалар қайда кетті деген секілді сондай актуальный өзекті мәселелер көтерілді. Яғни маған сол ұнады, яғни бұл шынымен де бір осы халықтың ішіндегі проблеманы, мәселені көтеретін дода екен ғой, неге қатысып көрмеске деген маған ой келді. Және одан кейін Бауыржан Байбек мырзаның қатысуымен тағы да бір зум конференция болды. Облыстық Нұр Отанда осы жерден үш адам қатыстық. Ол жерде де Байбек мырзаға өте көп сұрақтар қойылды. Ол кісі барлық сұрақтарға өте сондай жақсы жауап берді.
Содан кейін ол жердегі 90% сұрақ бұл әділ өте ме деген сұрақ қойылды. Яғни тағдыр республика бойынша болды. Ол кісі бізді сендірді, бұл жолы әділ өтеді, бізге осы елдің ішіндегі қордаланған проблеманы шешетін, соны көтеріп айтатын осындай белсенді адамдар керек. Мына новое лицо дейді ғой, жаңа есімдер, жаңа адамдар керек дегеннен кейін мен енді барлық параметр бойынша келіп тұр екем. Неге қатысып көрмеске, неге осы мүмкіндікті пайдаланып көрмеске деген оймен келіп қалдым. Бағдарламаңыздың негізгі бағыттары қандай? Қысқаша. Иә, мен енді негізінен депутаттық болар кезде осы кандидаттар үлкен ұзын сонар бағдарламасын жатады ғой. Мен сөйтем, мен бүйтем деп. Мен ондай қолымнан келетін нәрселерді үйтіп айтқым келмейді. Тек қолымнан келетін 4 мәселені ғана көтердім, 4 бағытты. Яғни бірінші бағытым менің әлеуметтік проблемаларды көтеру, екіншісі аутист балалардың мәселесін көтеру, үшіншісі халықтың сөйлеу шеберлігін дамытуға атсалысу, төртінші мәртебелі мұғалім деп алдым. Яғни менің өзім 10 жылдан бері мұғалімдік стажым бар. Мұғалімдердің проблемасы бізде әлі біткен жоқ. Осы мұғалімдердің мәртебесін көтеруге атсалысқым келеді. Осы 4 бағытты алдым. Жақсы. Мәулен мырза, енді сіз де жалпы осы қоғамдағы бір әлеуметтік мәселелерді көтеріп отыр екенсіз. Жаңағы жастар жұмыспен қамту, қылмысты азайту, бос уақытты тиімді пайдалану, кәсіпке баулу, баспанамен қамтамасыз ету сияқты. Енді осы мәселелерді шешуде нақты бір өзіңіздің ұсынысыңыз, мақсатыңыз бар ма? Бір минут, мәке қазір тікелей эфирде хабарласып жатқан көрерменіміз бар екен. Алло. Сәлеметсіз бе, тікелей эфирде сұрағыңызды қойыңыз. Эфирдегі жүргізуші бауырым, ұсынған айтаға қарым. Қарындасым, мына жаңағы праймериз деген елебек септі еліктенеді дейді ме партия мүшелерін қазасын алып қабағы кейбір бөлек дәні бөлек дейді ғой оны бөлек дейді мағаны ғой е қазақстан үшін праймериз деген не дейді яғни кейбегі бөлек дәні бөлек яғни іріктеу ме деген сұрақ қойылды меніңше иә жаңағы хабардың басында да айттық қой бұл енді партияішілік жаңағы іріктеу иә ертең дауыс беру басталады партия мүшелері ғана дауыс беріп ішінен өздерінің көшбасшыларын болашақ жаңағы парламентке жергілікті мәслихатқа ұсынатын үміткерлер таңдап алады иә қысқаша солай мәлен өзің әулен енді осыған дейін барлық қатысушыларды көріп біліп жүрміз ғой барлығының сайлау алды бағдарламаларымен таныстық бұл енді праймериз жаңа нұр отанның ішіндегі өзінің ішіндегі іріктеу ғой сондықтан нұр отанның өзінің сайлау алды бағдарламасы бар оны мен бәрі танысып шықты деп ойлаймын. Жеті бағыты бойынша барлық үміткерлердің бағдарламалары осы Нұр Отанның өзінің сайлау алды бағдарламасының ауқымынан шыққан нәрсе. Мен де еш нәрсені аспаннан алып, өзім қолдан ойлап жатқан жоқпын. Сол сайлау алды бағдарламаның ішінен өзімнің шамам жетеді ау, қолымнан келеді ау деген тұстарды белгілеп алдым. Әсіресе менің сайлау алды бағдарламам жаңа өзіңіз айтып өттіңіз оның басым көпшілігі жастарға арналады өйткені білесіз қазір ел президентінің өзі қасым жомарт тоқаевтан бастап жастарды жақсы қолдап жатыр әсіресе ол кісі заманға сай заманауи билік тізгініне жастардың келуін қолдап жатыр сондықтан менің сайлау алды бағдарламам да сол жастарға арналады енді жеке-жеке тоқталып өтейін ба мәселе мысалы ең өзектілерін айтайық мысалы қылмысты азайту иә бұл менің түсінуімше жастардың арасындағы қылмысты азайту ғой деймін иә оны азайтудың қандай жолын ұсынасыз ресми дерекке сүйенсек мысалға облысымызда 14 пен 29 жас аралығында жастардың саны 400 мыңнан асады оның тек 80 мыңнан астамы яғни 100 мыңға жетпейді қалалы өңірде тұрады ал қалғандарының көпшілігі ауылды жерлерде тұрады және де жастардың арасындағы қылмыстың көбісі сол ауыл жерлердегі мал ұрлығы болсын дүкен тонау болсын осы секілді қылмыстар көптеп кездеседі әсіресе айтылып келе жатыр ғой мектеп жасындағы кәмелеттік жасқа толмаған яғни жасөспірімдердің ауыр аяқ болып дерегі біздің облыс енді республикада көш бастап тұрғаны ащы да болса шындық осы тұрғыдан мен нақты жоспарым жаңағы қылмыс жаңағы
ауырып ем іздемей, ауырмаудың жолын іздеу. Әр мектепте мысалы қазір инспекторлар бар ғой. Мысалға бір 1000-2000 оқушысы бар мектепте бірақ инспектор жұмыс істеп жатыр. Мысалға ол инспектор әр бір баламен жұмыс жасаса үлгермейді, сондықтан ең бірінші сол инспекторлардың санын көбейту. Инспекторларға көмекші ретінде жаңағы ата-аналар комитетін қосу. Сосын қазір өздеріңіз білесіздер, әлеуметтік желінің, смартфонның дамып тұрған кезі, қазір балалар бір-бірімен көзбе-көз сөйлескеннен гөрі әлеуметтік желі арқылы тілдескенді жөн көреді. Сондықтан бала тұйық өседі. Енді көп факторлар әсер етеді ғой. Жаңа әртүрлі ойындар, атыс шабыс бар. Осының барлығы жиналып кеп, осында қылмыстың орын алуына әкеп соғады. Сондықтан ата-аналар, мұғалімдер, құқық қорғау органдары бар, психологтар осылардың барлығын жұмылдырып, кездесулер өткізіп, жаңағы қылмыстың алдын алуға жұмылған жұдырықсынды нақты іске көшу. Яғни бұғанға дейін де бұл нәрсе айтылып жүр ғой, бірақ айтылып жүр. Жаңағы аспаннан алынған дүние емес, бірақ соны ары қарай кішкене тереңдету, иә, дамыту керек, иә, қозғау керек ары қарай, жоғары қарай. Дана ханым, мен Мәулен өзінің бағдарламасына уақытты дұрыс пайдалану деген бір бағытты қосыпты. Енді сіздің жалпы көзқарасыңыз қандай, бұл соншалықты өзекті мәселе ме? Уақытты тиімді пайдалану. Бос уақытын. Бос уақытын. Жастардың бос уақытын тиімді пайдалану. Әрине, қазір бізде... Бұны да жаңағы мемлекет ұйымдастырып беру керек пе деген мәселе ғой, әлде ол әрбір жастың өзінің міндеті ме, әрбір ата-ананың? Енді елуде елу шығар, егер шынын айтқан кезде. Негізінен бірақ та бізде енді жұмыспен қамту орталықтар бар, бірақ та әлде ауылдың проблемасын айтатын болсақ, жұмыссыз жүрген жастар өте көп қой. Не оқу оқымайды, не жұмыс істемейді, жұмыс істейін десе жұмыс жоқ, таппайды. Яғни ондай адамдардың уақыты бос өтіп жатқаны аян, шыныменен. Егер ол кісілерге арналып, арнайы бағдарлама жасалып, міне мынау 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 деп кәдімгідей жұмысқа тартып, оларды оқуға тартып, сол ауылдың ішінде жұмыс тауып беретін болса, олардың бос уақыттары болмас еді. Яғни бос уақытын тиімді пайдалана алмай жүрген жастар бары анық. Қосылам оған. Келісесіз ғой, иә? Иә, әрине. Енді мынау халықтың сөйлеу шеберлігін дамыту деген жаңа өзіңіз айттыңыз ғой. Бұл жерде енді халықтың ішінде жаңағы мемлекеттік қызметкерлер бар ма? Анау жоғарыда отырған мысалы сол депутаттар бар ма мысалы деген сияқты. Өте орынды сұрақ. Оны мен алдында дебатта да айтып кеткем, негізі осы мәселені. Мәулен екеміз қатысқанбыз как раз тағы да. Бұл сөйлеу шеберлігі деп мен бекер алып отырған жоқпын. Өзіміз осы дебат барысында да, жалпы осындай пікір алмасу барысында да көріп жүрміз. Яғни қағазға жазып алып баяндама ретінде оқу деген ол биліктегі адамдардан көрінеді, білінеді, көрініс тауып жүрген нәрсе. Яғни халықтың алдына шыққан кезде елдің көзіне тік қарап, өзіңнің ойыңмен екі ауыз сөз болсын, өзіңнің пікіріңді білдіру, ол өнер, ол сөйлеу өнері. Яғни ол екінің бірінің қолынан келмейді, бірақ оратор болып, сөйлеу шебері болып туылмайды, адам қалыптасады. Яғни біз қоғамға осы сөйлеу өнерін жеткізуіміз керек. Сөйлеу өнер дегеніміз ол ойлау, дұрыс ойлай білген адам, ойлауын жүйелей білетін адам өте шебер сөйлейді, сауатты сөйлейтін болады. Яғни жаңа билік басындағы адамдарға да қажет пе деп қалдыңыз. Әрине қажет, баяндаманы оқып тұру емес, сол баяндамадағы түйінін, екі бет баяндаманың түйінін екі ауыз сөзбен жеткізсе, иә, жарты сағат баяндама оқып тұрғанша бір 5-10 минут сөйлесе, сол тиімді болар еді. Ол деген бірақ та оған жету кішкене кәдімгідей осындай сөйлеу өнері деген өнерді меңгеріп барып қана келетін нәрсе. Мұның бір жағы қазақ тілін білмегендіктен де болып жатқан шығар кейбір жерлерде. Жоқ, қазақ тілінен болсын, орыс тілінен болсын ойын жеткізе алмайды ғой бәрібір кейбір адамдар. Әрине енді тілге деген құрмет бірінші орында тұру керек қой. Білу керек. Яғни ертең сол әріптес болып жатсаңыз, әріптестеріме де жаңағы сөйлеу шеберлігін үйретемін дейсіз ғой, иә? Үйретемін міндетті түрде, мүмкіншілік туып жатса. Жақсы. Енді бүгінгі бәрі сол жастар мәселесі қозғалып отыр ғой. Дана ханым осы жастармен жұмыс істейді.
Енді бір жағынан жаңағы сөйлеу шеберлігі бар, олардың руханиятын арттыру бар, өз-өзін жаңағы ортада ұстау деген бағытта ғой, иә. Қазір жалпы әлеуметтік желі болсын, басқа ортада қазір тренерлер көп, психологтар көбейіп кетті. Бұл жастар шынымен сондай мотивацияға зәру ме? Және неге? Мен жауап берсем болатын шығар, иә, сізге. Әрине зәру. Дана апайдың ойына мен 100% қосыламын. Жаңа өзімде айттым ғой, бала тұйық болып өседі. Негізі қазақта сөз атылмаған ғой қазақтан. Ұяда не көрсең, шыққанда соны ілесің дейді. Қазір көп ата-ана жан бағысының қамымен көп уақыттарын балаларын арнай алмайды. Ол жаңа балабақшаға барған күннің өзінде кейбір балалардың табиғатында болады ғой. Сөйлемейді, қысылады, үйлен салмайды. Сондықтан жаңа мен баланың бос уақытын тиімді пайдалану деген бағдарламамның ішінде кіргізіп тұрмын ғой. Бұл жерде әсіресе спортпен айналысу осы тұрғыда көп әсер етеді. Өйткені мен мектеп кезінде де жаңағы күреске қатыстым. Сол кездегі балалардың бір-бірімен араласуы, жаңағы спортқа барып алып телефонмен күреспейсің ғой. Әдіс тәсіл көп болмады ғой, енді қазіргі жастар телефон отыратын шығар. Жаңа күреске барған кезде де сен телефоныңды былай қойып бірге жүгіресің, бірге күресесің, бірге аунайсың. Сол кезде бір-біріне үйренеді. Яғни қазіргі жастар мотивацияны жаңағы өзінің отбасынан алу керек, және өзінің достарына сол нәрсені беру керек. Қазір не ол отбасынан көрмейді, не жаңағы достарынан көрмейді, сондықтан сол нәрсеге зәру болып өседі. Түсінікті. Дана ханым, жаңа өзіңіз айттыңыз ғой, мүмкін сол бос уақытқа байланысты, жаңа өзіңіз айттыңыз, жұмыссыздық болғаннан кейін мүмкін бірталай жастар жаңағы бос уақытын тиімді пайдалана алмайды деп. Енді қазір президент өз жолдауында айтып жатыр ғой, мемлекеттік қызметкерлерді жаңағы оптимизация жасау керек, яғни біраз адамдарды қысқарту керек деген сияқты. Енді бұл тұрғыда жұмыссыздық көбейіп кетпей ме, жалпы жұмыссыздық мәселесін қалай шешуге болады? Өте жақсы сұрақ екен. Жұмыссыздық мәселесін онлайнға көшу арқылы шешуге болады менің ойымша. Қазір инфобизнес деген нәрсе өте дамуда. Онлайн курс жүргізу, онлайн дүкен жүргізу деген нәрсе. Яғни Инстаграм деген сауда алаңы бар қазір әлеуметтік желіде. Яғни осы Инстаграмды қалай продвижение Инстаграма дейді, қалай жылжытам, қалай дамытам, осыны қалай игерем, қалай SMM маманы болам деген нәрсемен бас қатырса бір екі ай, одан кейін одан жақсы табыс тауып кәдімгідей, енді керемет табыс тауып кетпесе де кәдімгідей бір адамдай табыс табуға болады. Мен жастарға сондай кеңес берер едім. Қазіргі мынандай карантин заманында телефон, барлығымыздың қолымызда телефон бар, осыны ұтымды пайдаланса, небір жұлдыздардың парақшаларына жазылып алмай, олардың бәрінен отписка жасап, өзіне керекті, иә, өзіне жаңағы мотивация беретін блогерлер болсын, курстар неше түрлі, енді әркімнің өзінің не керегі әртүрлі ғой. Енді қалауы біреу жаңағы футблогер болғысы келетін шығар, біреуі тігінді үйренгісі келетін шығар. Нен үйренемін десе де, қай нишаны дейді ғой, қай мамандықты, қай тақырыпты игергісі келсе де, бәрі тұр сол Инстаграмда. Яғни уақытты бекер өткізбей, сол қазір кіріп кетсең, мына Инстаграмды ашып қалсаң, бір екі сағаттың зу өтіп өте шығады, мысалы. Қазір жастардың бәрі солай отыр. Бізде мына Инстаграмды қазір 3% халық тиімді пайдаланады екен. Өзіңіз ойлаңызшы, 97% құр жай соларға қарап отырған адамдар. Яғни олай болмайды. Сол Инстаграмды игерсеңіздер, осыдан табыс табуға болады. Мен сіздерді осыған шақырамын. Яғни соның пайдалы жақтарын, пайдалы, иә, ұтымды пайдалана білу керек, иә, Инстаграмды. Енді Мәулен келісетін шығар. Мәулен де белсенді түрде әлеуметтік желіні қолданады, иә? Жаңағы біздің әңгімеміз осы жұмыспен қамтуға кетіп бара жатыр ғой. Осы тұрғыда кәсіппен баулуды да айту керек шығар. Өйткені қазір көптеген мемлекеттік бағдарламалар бар. Бизнестің жол картасы бағдарламасы бар. Бастау бар ұлттық палатаның. Сол секілді көп бағдарламалар бар, соларды жастарға жеткізу керек. Жаңағы қазір онлайн сабақтың ықпалымен қазір көп жерде интернеттің ұстамағаны білініп қалып жатыр. Яғни интернеті жоқ ауылда
мисалга бүгүн калада болгон окуя ол жерге бир эки күндөн кийин жетүү мүмкүн. Ал интернет бар болсо, ол бирден жететин эле. Сол секилде осы мамлекеттик бағдарламаларды әсіресе жаңа ауылдағы жастарға жеткізу керек. Мүмкін ол балалардың жаңағы кәсіппен айналысып кететін дей қабілеттері бар шығар. Әсіресе ол ауыл жерде тұрғаннан кейін ауыл шаруашылығы әсіресе көп мүмкіндік берілген ғой. Қазірдің өзінде осы індет дәлелдеп шықты ғой. Көп адамды осы құтқаратын сапалы тамақтану, ол яғни ауыл шаруашылығы таза өнім алу. Сол секілді кеше мен интернеттен байқап қалдым. Шымкентте бір бала қарапайым шылаушынан бастапты жаңа кәсібін. Яғни Калифорниялық шылаушын деген қазір өте белсенді құрт бар екен. Соның көп емес бір 100 шақтысын ғана алып келген. Және ол өте тез көбейеді екен. Оған органикалық ешқандай күтім де қажет жоқ. Органикалық қалдықтарды тастайды және бетіне су сеуіп отырады. Ол жаңағы таза биологиялық табиғи тыңайтқыш жасап шығарады екен. Оны топырақпен араластырған кезде сол жаққа егілген өнім екі есе көп өнім береді. Ізденіп, табыстың көзін тауып отыр, иә? Иә. Енді мынау өзің енді жаңағы өзіңнің қатарластарыңа келсек, мысалы жаңағы оқуда былай қарап көрейікші, оқуда өздерің мысалы топта қанша болдыңдар, қазір қаншасы мысалы барлығы бірдей жұмыс істеп жүр ме, жоқ әлде жұмыссыз жүргендер де әлі бар ма? Жұмысы жүргендері де бар. Басқа мүлдем мамандыққа кетіп қалғандар бар ма? Иә, өзім қарапайым ғана мысал келтірейін. Группаласым 4 жыл бірге оқыдық. Ол қазір қанша рет қайнатса да сорпасы қосылмайтын ауыл шаруашылығында жүр. Ірі қара өсіреді. Сол салада жүр. Одан бөлек жаңағы сауда сатықта жүргендері бар. Мүлдем журналистика қатысы емес, техникалық мамандықтарға кетіп қалғандары бар. Жаңағы ұялы телефон жөндеу, программист деген секілді. Сондай нелерге кетіп қалғандар бар. Яғни жанбағыстың қамы ғой. Енді бұдан сапа бола ма, Дана ханым? Жаңағы өз мамандығымен енді жұмыс істемей жүргендер көп қой енді, жұмыс істеп жүргендер. Қазір 2 ай, 3 ай курс оқып, басқа сол, яғни өзінің қалауымен түспейтіндер көп қой мамандыққа. Ата-анасының қалауымен бару мүмкін. Әйтеу бір грантқа түс, әйтеу сен бір дипломның иегері болуың керек, немесе мен осыған мен дәрігер болғым келіп еді, сен енді болуың керек дегендей ата-анасының қалауымен, бұйрығымен түсіп жатады да, кейін ол мамандықпен мүлдем жұмыс жасамайтын жастар өте көп қазір. Бір 50% сондай десек болатын шығар енді. Яғни енді ол әр адамның өзі біледі әрине. Егер де осы қайтадан жаңа нишаны таңдап, жаңа тақырып мамандықты соның соңына түсіп, бір 2 ай, 3 ай, 1 жылға дейін курстар оқитын болса, және оны жақсы меңгеріп, одан табыс табатын болса, онда неге жақсы ол да? Дұрыс деп ойлаймын. Және жаңа екеуіңіздің де әңгімеңізден осы цифрландыру бағытында көп жұмыс істеу керек деп отырсыз, иә? Енді Мәулен, өзің мына мысалы газетте жұмыс істейсің, иә? Ертең сол цифрландыруды оған жаппай үлкен қаржылар бөлген керек қой, дегенмен де сол бағытқа ауып кетіп мына баспа өнімдерінің барлығы жабылып қалмай ма? Жабылады деп ойламаймын. Қазір енді біз анау Америкада үлкен бұрын миллиондап шыққан тиражды газеттерін жабылып жаңа электрондық нұсқаға ауысып жатқанын көріп жатырмыз ғой. Оны қарапайым ғана мысалы қазір Нью-Йорк Таймс әлі шығып жатыр ғой қағаз жүзінде. Ол жойылмайды деп ойлаймын, тек қана бағыт бағдарын өзгертуі мүмкін. Қазірдің өзінде біздің газетте сайтқа арнайы адамдар бөлініп, біз сол сайтта отырамыз. Сайттың Фейсбуктағы парақшасы, Инстаграмдағы, ВК-дағы парақшаларын дамытып жүргізіп жатырмыз. Өйткені қазір болған оқиғаны біздің газетіміз сол ауданның бір түпкіріне барғанша бәленбай күнетіп кетеді, оған ақпарат дұрыс жетпейді. Сондықтан барынша сайт арқылы біз қысқа да нұсқа ақпараттарды береміз. Ал газеттің негізгі бағыты жаңа руханият. Терең тағылымды материалдарды көбінесе сол газетте бас шығарамыз. Дана ханым, газет оқисыз ба өзіңіз? Жалпы қай жерден сатып алуға болады талдырғанда? Мен газет журнал сататын дүңгіршектерді көрмеппін. Иә, киоскілерде сатады ғой. Мен шыны керек мына әлеуметтік желі пайда болғалы инстаграмы жаңалықтың бәрін фейсбуктан оқимын. Өйткені жаңа Мәулен өзі айтып кеткендей ең бірінші әлеуметтік желіге шығады жаңалық. Ол пока газетке шыққанша уже әлеуметтік желіден оқып аламыз.
теледидарда көрмейм мен қазір уже 4-5 жыл болды. Яғни болашақ осы әлеуметтік желілік болып тұр ғой, ғаламторды. Иә, әлеуметтік желіні жақсы игеруіміз керек. Енді ары қарай бір жаңа өзекті мәселені қозғасақ, мынау жаңағы жастарды болсын, мысалы, жаңа үймен қамтамасыз ету, баспанамен қамтамасыз ету. Қазір мемлекет тарапынан түрлі бағдарлама шығып жатыр. Жас отбасы деп жатыр. Қазір мынау шыққан 7-20-25, соңғы шыққан 5-10-20 деген сияқты бағдарламалар. Бұлар халыққа қаншалықты тиімді? Жалпы өздеріңіз осы үй алып көру үшін осындай бағдарламаларды мен танысып көрдіңіздер ме? Иә, мына шаңырақ бағдарламасы мен танысып көрдім. Негізі процентін есептеген кезде 2 есе болып шығады екен. Негізі тиімді деп айта алмаймын жастарға. Одан кейін бақытты отбасы деген бағдарлама бар. Ол бағдарламаның да шарттары енді ол 2% беріледі ғой, 2%, 10% әкімшілік өзі төлеп береді, иә? Қалғанын 15-20 жылға бөліп береді. Оны жаңағы алғандар өте төмен пайызбен, 2% алған адамдар төлейді, иә? 15-20 жыл бойы. Бірақ енді бұның өзінің шарттары кішкене құжат өткізу жағында шарттар өте күрделілеу екен. Енді бұны күрделілігін үйі бар адамдарда алып алу мүмкін деген немен оймен күрделендіріп отырмыз деп айтады. Бірақ мысалы мына еңбек ақысы мүлдем жұмыс жасамайтын адамдар бар ғой. Аурушаң адамдар бар, иә, немесе жұмыссыз жүрген адамдар бар. Мына әлеуметтік көмекпен отырған адамдар бар, иә, көп баланы дегендей. Мысалы, көп баланы ана болса жолдасы жұмыс істеуі мүмкін, ауру болуы мүмкін. Ондай адамдарда ешқандай доход жоқ қой. Бұл ондай адамдар алып жатыр деп ойламаймын мен. Яғни сондай адамдарға да мүмкіншілік жасалса. Одан кейін мысалы біреу мысалы біреудің атына үйі жоқ адамның атында басқа біреудің үйі болуы мүмкін да, иә? Енді бір жазып қою мүмкін ғой. Мен басында кредит бар еді, сенің басында үй жоқ екен ғой. Мен саған жаза тұрайыншы, досым деп келуі мүмкін, иә? Ал мынада үй жоқ, өз квартирада тұрады. Бірақ енді ол алайын десе, басында бұрын үй болған. Ал енді ол үшін 5 жыл өту керек дейді. Яғни ол тағы да 5 жыл күту керек. Ана өзінің үйі емес, қайтадан өзіне береді ғой ана кісіге. Бірақ енді ол енді өз алайын десе, мына кісі үйі жоқ қой бұның. Сенің атыңда 5 жыл бұрын үй болған, яғни 5 жыл өту керек дейді. Ол неге 5 жыл күту керек? Өзіңіз ойлаңызшы. Жарайды, 1 жыл күтсін квартирада тұрып, 2 жыл күтсін пәтер жалдап, иә? 3 жыл күтсін. Енді 5 жыл деген өте көп деп ойлаймын. Міне осындай бір шарттарын жеңілдетсе, яғни ол енді әлеуметтік бағдарлама болғандықтан халыққа навстречу дейді ғой, қарама-қарсы келіп, осындай жағдай жасалса деп ойлаймын. Әлде тиімсіздеу болып тұр, иә? Әлде тиімсіздеу. Мәулен мырза, сіз не қосасыз осы мәселеге? Енді жаңа өзіңіз атап өткен бағдарламалардың ол жайдан жай қабылдана салмайды ғой. Жетілетілшіп, бір рет кесіледі, ан жақтан да белгіленеді, әрқайсының пікірлері тыңдалады. Енді бұл бағдарламалардың жастарға арналғаны бар, көп балалы аналарға арналғаны бар, бағыт-бағыт бойынша бөлінеді ғой. Мысалға мен өзім қазір Нұрлы жер бағдарламасы бойынша көп жылға жалға берілген пәтерде тұрып жатырмын. Ол өте ыңғайлы. Осы уақытқа дейін мен қаншама қаржымды мысалға бөтен біреуге төлеп келдім. Сіз айтқан тіпті 10-15 жылға несиеге алған күннің өзінде оның пайызы басқалармен салыстырған кезде қанша көп болғанымен ол ай сайын біреуге берген ақшадан деңгейі бәрібір төмен болады ғой. Сондықтан 10-15 мысалы 10-15 жыл ол біреуге ақша бергенше жаңағы өзі алған үйге ипотекаға құйсын, және ол 15 жылдан кейін өз атында қалады. Оның бір мәселе жаңа Дана ханым көтеріп отырған, оны алудың өзі қиында болып тұр ғой жаңағы шарттар. Мүмкін енді біреуге жеңілдеу болады, біреуге бірақ жаңағыдай бір құжаттарын табу қиында болады ғой. Сондықтан әлі де жетілдіру керек сияқты, иә? Құжат қабылдау жағын кішкене жеңілдетсе. Ал жаңағы өсімге байланысты, мысалы жаңағы 7-20-25 бағдарламасына байланысты, мен шамамен осындай ғаламторда есептепті, 15 миллиондық пәтер алса, мысалы артық төлем 13 миллиондай болады екен. Енді 20 жылда әрине ол өседі ғой. Сондықтан тағы 13 миллион, иә? Ол жаңа жылы көбейген сайын үстінен қосылатын пайыз да көбейеді ғой. Мысалы 25-10 жыл қалса пайыз кәдімгідей азаяды. Ол жаңағы табысына қарайды ғой. Мәулен мырза, енді бұл жердегі біздің сұрағымыз сол, ертең сіз осы мәселелерге араласып жаңағы қоғамдық саяси өмірге араласып жатсаңыз, билікке барып жатсаңыз, үлкен қызметтерге орналасып жатсаңыз, осы мәселені көтересіз бе деген сұрақ қой енді. Қандай кепілдік бар енді? Енді білек сыбана кіріскен адам нәтижеге жетеді ғой. Біз тек соған мұрындық бола білсек болды. Жаңағы аталмыш бағдарламаларда ақпарат жетпей жатыр дедіңіз, жаңағы оңтайландыру керек дедіңіз, сондай ұсыныстарды жоғары жаққа айтып соған бір жаңа жеңілдетуге
ат салсу жагы патер алмай жүргөн адамдарга жол көрсөтүү, жөн сүлтүү. Жакшы, Дана ханым, мен өзүңүз жаңы айттыңыз, әлеуметтік желіде отырам жиі деп. Әлеуметтік желінің қазір дамуының өзі жалпы азаматтық қоғамның дамуына бір серпіліс беріп жатыр, иә? Сіздің ойыңызша азаматтық қоғамның біздің Қазақстандағы деңгейі қандай? Және оны қалай дамытамыз? Қазір енді мемлекет басшысы айтты ғой, естуші мемлекет жасауымыз керек деп. Естуші мемлекет. Ya осы жолдауында айтты, 1-47-тегі ол жолдау өте жақсы-жақсы мәселелер ұсынылды, өте ұнады маған жалпы. Біз азаматтық қоғам құра алудамыз дедіңіз, иә? Алудамыз ба дедіңіз? Біздегі азаматтық қоғам жалпы бізде бар ма? Азаматтық қоғам деген енді ол жаңағы айтып отырған сол естуші мемлекет. Иә, иә. Қоғамдағы адамдардың емін-еркін өз ойын жеткізуі. Иә. Бізде бар. Бірақ та әлде өз деңгейінде емес деп айтар едім. Себебі қазір енді әлеуметтік жел деген бір іштегі шерді шығаратын орта болып кетті ғой қазір. Әркім байбалам салып жатады сол жерде. Енді ол әр сол байбаламның орнымен айтылып жатқанда бар, орынсыз айтылып жатқанда бар. Енді бір 50-де 60 дейміз, 40-та 60 дейміз ба, 60% негізі шектен шығушылық деп ойлаймын жалпы. Бірақ та осы әлеуметтік желіге өзінің проблемасын айту арқылы сол проблемасын шешіп алып жатқан адамдар да бар. Яғни бұл ана бұрын билікке қол жетпеуші еді ғой қарапайым халықтың. Қазір сол адамдарды әлеуметтік желіден тауып алып, соларды тектеп, белгілеп, яғни бірден солардың құлағына жететіндей жағдай бар да. Өте жақсы жағдай бұл негізі. Алматы облысының әкімінде, қала әкімінде, баспасөз хатшыларында белгілеп қоясың, олар бірден сенің проблемаңды оқып көріп отырады. Бұрынғыдай қабылдауына бір жеті бұрын жазылып, одан кейін кезек күтіп, оны бітіп отырмайсың да, бірден жеткізесің. Керекті адамдарды, яғни белгілеу арқылы солай. Ал енді бірақ та мысалы неше түрлі дүниежүзі қазақтары деген группа бар, иә, топтар бар ғой неше түрлі. Көрсең енді адам шошырлық қой. Бір мәселені алып алады да соны бір жет айналдырады. Пост жазады. Тура біреудің тақырыбын алама, бір енді сол күні көтерілген тақырыпты сол кешке шейін қарасаң сол бір топ адамдар. Яғни оларда басқа жұмыс жоқ па деп ойлаймын да мен. Семьяларын қалай асырап отыр отбасыларын. Яғни сондай бір арандатушылықпен айналса ма, сондай бір артық кететін адамдар да бар. Яғни азаматтық қоғамның мәдениеті әлі қалыптасқан жоқ бізде. Өз ойын жеткізуде. Енді бұл әлеуметтік желі арқылы жаңағы құлақ түре бастады деп айтып отырсыз ғой. Басқа жолдары бар ма мына халық пен биліктің арасын жақындатудың? Басқа жолы ол билік ашық болу керек, ашықтық керек билікке. Өзі шығу керек, навстречу дейді ғой, қарама-қарсы халыққа. Ол қанша, мысалы бізде бюджет ашық емес бізде. Мен өткенде осы қарадым, мына неге? Қайда қанша ақша бөлінген қарайын десем, жоқ қой. Инстаграм, интернетте жоқ мәселе. Неге ашық емес оның бәрі? Мысалы, карантин кезінде қаншама ақша бөлінді, иә, миллиард бөлінді, миллион емес. Тыныс алу аппаратына бөлінді, дәрі-дәрмекке бөлінді. Бірақ бүкіл республикадағыдай біздің қаламызда да, біздің облысымызда да жоқ болды оның бәрі. Дәрі-дәрмек таппай сандалып қалды халық, иә? Неге ол? Ал бөлінген қаржы қайта кетті, ешкім есеп берген жоқ оған. Мысалы, яғни ашықтық әлде бізде жоқ, жетіспейді. Яғни әкімдер, баспасөз хатшылары, дәрігерлер, облыс басшылары айтып отыру керек еді. Міне, мынанша қаржы бөлінді, оны мына жаққа бөліп жатырмыз, өкінішке орай мына жаққа жетпей жатыр дегендей. Ал бізде әлі сол қарапайым халықтан жиналды. Ол ұят нәрсе. Яғни халыққа бөлінген нәрсе халыққа берілсе, халық та қарсы шықпайды, керісінше разылығын білдіріп отырар еді. Яғни әкімдер бізде ашық болу керек. Өздері әлеуметтік, ашықтық деген ол әлеуметтік желіге шығу. Әлеуметтік желіні игеру керек. Әлеуметтік желі деген мысалы қабылдаса, аптасына бір 10 адам қабылдайтын шығар. Ал әлеуметтік желі арқылы 1000 адам, 5000 адам бірден қабылдауға болады. Өзінің ойын бірден жеткізуге болады. Мен осындай мүмкіншілікті пайдаланып, бұл рейтингті де өсіруге өте пайдалы нәрсе. И халықтың проблемасын шешіп беруге де өте пайдалы нәрсе. Яғни әкім болсаң халқыңа жақын бол дейді. Халыққа жақын болудағы өте ұтымды тұс. Яғни осыны тиімді пайдалана білу керек деп ойлаймын. Жақсы. Осы мәселелерге жалғастырсақ, Мәулен мысалы осы Европаға барып келген бір таныстарымыз, әсіресе Германияға барып келген таныстарымыз айтып жатады. Ол жақта қол жетімді жаңағы мен Қазақстаннан келдім деп емін-еркін қонақ болып жаңағы мысалы біздегі әкім сияқты, әкімнің кіріп сөйлесіп
Жаңағы сол университеттің ректорына кіріп, жаңағы отырып шай іштік, әңгімелестік Қазақстаннан кейін емін еркін жаңағы. Біздегі де кезек күтіп, алдына хабарласып, күзетшіден өте алмау деген сияқты мәселелер жоқ. Біз бұған қашан келеміз өз? Бәрі бірден болмайды ғой. Иә. Ақырын-ақырын келе жатырмыз. Келе жатырмыз негізі. Иә. Негізі біздің өңір басқалармен салыстырған кезде ашық кәдімгідей. Оның нағыз көрінісі өзіміздің облыс әкіміміз. Өзінің жеке парақшасын ашты. Иә. Осыған дейін сол әлеуметтік желіден түскен сұрақтар арқылы қаншама мәселені шешті. Бір кезде естеріңізде ме, бір кішкентай баланың атынан хат жазып, абай езетке шықты ғой. Иә, иә, иә. Сол көп күн өтпей жатып, сол кісілер жаңағы жаман үйден жаңа үйге көшіп, сондай мәселелер шешіліп жатыр. Сол үшін деп ойлаймын, өйткені біздің облыс әкімі бірінші орында келе жатыр. Халықпен жақын рейтинг бойынша иә. Біздің де бір кейіпкеріміз кезінде үй алған, иә, хабарға шыққаннан кейін. Иә. Жақсы, енді тікелей эфиріміз енді соңына жақындап қалды. Бүгінгі ойымызды қорытындыласақ, көріп отырмыз, үлкен әлеуметтік мәселелерді қозғап отырсыздар. Ары қарай не болады? Қандай халықтың алдында уәде бере аласыздар? Немесе бір қорытынды сөздеріңізді ертең маған дауыс беріңіздер деп шақырсаңыздар да болады. Мүмкіндіктеріңіз бар. Енді мен бағана басында айтып кеткендей, әлеуметтік проблеманы айттым, бірінші көтеретін, иә. Екіншісі, мен аутист балаларды оңалту орталығы керек, олардың ата-аналарына психологиялық көмек керек деп айтқым келеді. Өйткені мен өзім 3 жылдан бері осы мәселемен тікелей кезігіп, осы мәселемен айналысып келе жатырмын. Яғни бізге керек, бізде Бәйтерек және Қамқор деген екі орталық бар. Ол бізге жеткіліксіз. Алматы мен Астанадағыдай жеке-жеке керек. Әр диагнозға жеке-жеке орталық керек бізге. Одан кейін сол мамандар керек. Маман жоқ бізде, психологиялық көмек беретін, психический дейді ғой. Сондай көмек беретін мамандар тапшылау бар енді, бірақ әлі жеткіліксіз олар. Одан кейін мәртебелі мұғалім дейміз, иә. Мысалы, бізде қоғамда мұғалімнің беделі әлі өз деңгейінде емес. Мұғалімдер толыққанды өзінің сабағын бере алып жатқан жоқ деп айтар едім. Әлі де қағаз бастылық, әлі де есеп тапсырады, әлі күнделік кезетті бір толтырады, қағазбен бір толтырады. Менің жаңағы сыныбымда қанша бала деп оның есебін жүргізеді. Сол кезде сонда мұғалімдер ойлаймын, қай уақытта сабақ беріп үлгеріп жүр осы кісілер деп ойлаймын. Және өзінің отбасы бар, иә. Үйінің проблемасы бар, басқа да мәселесі бар. Еще күніне 6 сабаққа дайындалып, соған сабақ береді. Қазір тем более кезек сынып деп түске шейін бір бөлек, түстен кейін бір бөлек бөліп тастады. Яғни біз мұғалімдерге әлі толыққанды сабақ берген мүмкіншілік берілмей жатыр әлі. Ол енді бұл республикалық мәселе. Иә, білімнің сапасына әсер етеді әрине. Сапасыз оқушы, сапасыз ұрпақ деген сөз, ол сапасыз ел деген сөз. Яғни біз еліміздің болашағын ойласақ, осы мұғалімдердің жағдайын жасап, сабақ беруге мүмкіншілік беруіміз керек. Мысалы, шетелге еліктегішпіз ғой, иә. Шетелде қалай? Шетелде ресепшн деген болады. Ресепшнда екі адам тұрады. Ол бүкіл осы мектептің балаларының есеп-қисабын өзі жасайды. Мұғалім тек қана сабақ. Цветной принтері тұрады, черно-белый принтері тұрады, содан шығарып алады да әр кабинетте өзінің сабағымен ғана айналысады, басқа мүлдем нет. Яғни мұғалімге жұмыс істеуге жағдай жасау керек. Сондықтан, иә. Енді құрметті мұғалімдер, құрметті дәрігерлер, иә. Бізде Нұр Отан партиясында көбінесе мұғалімдер мен дәрігерлер ғой. Сондықтан мынау қазір партияішілік іріктеу болып жатқандықтан маған дауыс беріңіздер дегім келеді. Мен осы айтылған проблемаларды шешуге, осы проблемаларды көтеруге сіздерге уәде беремін. Рахмет. Мәулен мырза, қысқаша ойымыз қорытындысақ. Дана ханымға дауыс берейік. Мен сенімді айтып қойдым. Мен үйіп төгіп уәде бергім келмейді. Енді біз осы уақытқа дейін белгілі бір жолдан өттік қой, жүріп өттік. Халық біледі кімнің не істеп жатқанын. Осыған дейінгі жұмыстарымыз ашық көрініп жатыр. Сондықтан үйіп төгіп уәде бергенше, сол егер бағымыз жанып жақсы дауыс жинап жатсақ, кейін сол нәрсені тіспен көрсеткім келеді. Жақсы, бүгін айтып сеніп шыққым келеді дейсіз ғой. Бүгін студиямызға келіп ой бөліскендеріңізге көп көп рахмет. Сіздерге әрине сәттілік тілейміз. Қадірлі көрермен, осымен хабарымыз тамам. Алдағы сайлауда сіз де өз таңдауыңызды жасай аласыздар. Амандық, саулықта жүздескенше.